көрермендер, бүгін Торғай мұражайлар кешенінің тағы бір шеберлік сағаты өткелі отыр. Соның бүгінгі мұрындық болып отқан біздің Торғай өңірінің оң қолынан өнер тамған шебері анамыз Үскіл апамыз келіп отыр бізге. Біздің мынау рухани жаңғыру еліміздің бағдарламасы аясында мінекей салт-дәстүрімізді біздің өзіміздің қайта қалпына келтіріп жатқан кезде сондай бір зат, мынау жүн жиһаз көркі жүн деген тақырыпта біз шеберлік класын алған боламыз. Оған сізбен сізді шақырған болатынбыз. Енді біз айтамыз ғой, қазақ көшпелі халық болған, көшіп қону жөнінде жиылған жаңа өзінің кейкіз үйі болған дейді, оның әбзелдері болған дейді. Соның бірі бәрі де төрт түлік малға тіреледі ғой келгенде. Осы төрт түлік малы жесең тамақ, ішсең сусын, кисең киім дейді. Ал 90 жаңағы жиһаз болады дегеннің бір салты бүгінгі таңдағы біз осы қазақтың ең бір көрнекті тұтынатын затының бірі төсеніштеріміз, кілемдеріміз болады. Жалпы осы кілем негізінде қазақ жұртшылығында түкті кілем, тақыр кілем деп келеді. Біздің осы Торғай өңірінде көбінесе тақыр кілемдерді оқимыз. Ал енді кезекті біздің өзінің Нұрсұлу апамызға беретін болсақ, апа, осы кілемнің қалай тоқылуы, оның құралдары не қажет екендігін өзіңіз қысқа нұсқа айтып кетсеңіздер. Иә, мына бүгінгі өтіп жатқан шараға келіп тұрмын. Енді кілем тоқу деген былай қазақтың өзі әуелден келе жатқан қол өнері, оны көбіне мынау ұзатқан қыздарға арнап тоқиды, әйтпесе үйде бір балаларға арнап тоқиды, негізі қыздарға береді. Соның несі, бірінші оған мынау төрт ағашы болады. Төрт ағашы, оның қағатын жерде несі болады, негізі сымасы. Иә, сымасы. Сосын оған сиыр байлайды, ол сиырды жаңағы арқаға өріп істейді. Сосын әрбір тақаған сайын жаңағы сиырды жоғары жылжытып отырады, жақындап қалсаң жоғары жоғары солай. Сосын аударатын кезде ол тоқылап былай келгеннен кейін оны аударатын кезде жаңағы нені сыманы босатып барып нені аударады. Енді бұл қазақтың ертеден келе жатқан өнері, бұл қалмай кеш уақытта енді сол әрі қарай осы жалғаса берсе екен деп ойлаймын енді. Сол енді жаңа өзіміз айттық қой, енді біз тақыр кілем тоқимыз, мына тұрған біз станок дейміз, құралын әкеліп отырмыз. Сіз қазір соның шеберлік сағаты болғаннан кейін арқауын, бірінші кілем арқаудан басталатындығы жөнінде сіз көрсетесіз. Енді түр түріне байланысты қанша қазақ кілемдер қалай аталады? Мысалы кілемдердің енді ол батмос түрі дейді, батмос қылып тоқты. Енді мүйіз түрі дейді, мүйіз қылып салады, мүйіз қылып тоқиды. Арабы кілем болады. Арабы кілем болады. Арабы екі жағы да төселеді. Иә, оған оған иә, қай кілемді екі жағы төселе береді негізі қолдан тапқан кілемдердің. Сосын кесте түрі де енді қазір таңда кесте түрі бар, оның түрі көп. Енді оны тоқи берсе енді мынау арқауды келген кезде жаңа өзіңіз айтып отырсыз, қойдың жүнін әуелі естейміз, жүні келеді. Қандай осы қойдың күзен жүнісі ме әлде күзен жүн келеді? Сол кілем жүнді жуамыз жақсылап тұрып, оны кептіреміз. Оны жуады, оны кептіреді, оны сабаумен сабайды. Әуелі түтеді, түткеннен кейін сабаумен сабайды. Содан кейін әдемілеп иіреді. Оны әрбір түріне қарап байлайды. Ерте де қолдан, бәрін қолдан істеген ғой, анау арқауды да қолдан иірген, мысалы солай істеген. Ал мына тоқыма жіптерді, тоқыма жіптерді иіріп жүріп, бұл өзгеше болады. Өйткені оны жіпке қылып істейді. Иә, анау жіпке арқауға сіңу үшін арқау кішкене жуандау болады. Солай. Енді оның несі көп. Енді ол сосын барады да жаңағы иірген жіптерін әрбір түрге бояйды. Бояуы бар оның, қызыл, сары, көк, әрбір цветіне қарап, өзінің түріне қарап солай істеген. енді Thank you.
Сосын жүпті бейтіп, бұлай айналдырамыз. Ай жақтан бірің маған беріп тұрам. Мен әрғарай беріп тұрам, сонда мен қолғат бұлай. Сосын енді жаңақ бұлай шына берілет. Мынаны қызым қарт. Естіп осы бүкіл ағаштың барлығына жүріп осы арқа өткіземіз, е? Е, осылай. Толық, толық. Осылай өткізіп тұрасың, қатар. Үстіне мінгізбей, мынаны былай несіне қатарына салып отырасың. Үстіне мінгізгесін ол болмайды. Қатар-қатар қойдың, оның ешқандай қиындығы жоқ. Ешқандай қиын емес. Істесе. Одан кейін бүкіл арқау орнатылып болғаннан кейін тоқу басталады, иә? Осы арқауды төгіп болғаннан кейін мен жерге алақұрт жүргізеді. Алақұрт деген болады. Әр түрлі жіптен? Әр жіп, қара жіптен екеуін өткізеді. Содан кейін тақтасын тоқу. Бірінші. Екі тақта тоқыт, содан кейін барып тағы бай. Бүйтіп айналып әқтан тоқылады тағы. Содан кейін бір екі жүй айналып. Не бастады, түрі бастады, шет нелері бастады, шет жақтар. Бүгінгі үш шараларын құтты болсын, ұзағынан болсын. Енді арқау сөкті деген не, осылай толтырып, содан кейін кілем тоқу басталып, осы үш шара жалғаса берсін, әрбір неге осындай. Бұрынғы келатқан нелер ғой, дәстүр қазақтың. Сол үш шара жалғаса берсін, осы